қараңызшы, енді қоғамда әкелер бармыз, әке болдық. Енді мынандай түсініктер бар. Әке педагог, әке бапкер, әке тренер, әке өмірге жол сілтеуші. Біз осы өмірге үлкен бір жобаны қостық қой. Ол кім? Ол біздің балаларымыз. Үйде өсіп жатқан, қазір бесігінде жатқан баладан 18-ге дейінгі бала барлығы біздің жобаларымыз. Яғни менің айтқым келгені, әкелер балаларының өмірінің қалыптасуында рөлдері азайып кетті. Азайып жатыр. Баламен ойнасын. Әке үйге барғанда уақыт бөлуге тырысайық. Бір мысал келтірейін. Әкемен ойналған ойын бала үшін кез келген гаджеттен, кез келген аттракционнан мықты. Мысалға, барыңызда 5 жасар балаңызды аяққа салып, жоғары көтеріп, ұшақ деген самолеттен ойнаушы едік қой. Немесе арқаңызға отырғызып, бір ат болып көрші балаңызға. Көресіз ғой, қолындағы біз қазір балаларды кінәлаймыз ғой. Балалар гаджеттен шықпай жатыр деп. Бала телефонын тастайды. Әкесінің үстіне шығып алып, үйде 2 рет, 3 рет айналдырып көріңізші. Үстіңізден құлатуға тырысыңызшы баланы. Бала тұлпардың үстінде отқан бір шабандоздай сезінеді. Рас, осын әкесі мен кім істейді? Баламен ойнайтын әкелеріміз аз. Балаларға көңіл бөлу бізден аз. Яғни өмір тіршілігі, дүние табу, тағы басқа деп жүрген кезімізде біздің үлкен жобаларымыз, өзіміздің белімізден шыққан, өзіміздің өмірдегі үлкен үлес қосушы балаларымыз қалып қойып жатыр. Мысалға мен біраз бапкерлерді білем, біраз тренерлерді білем. Сол тренерлердің бір жеке отырғанда немесе бір сырларын ашқан кезде айтады, мен осы адамдар балаларын тәрбиелеймін деп, өз балаларыма көңіл бөле алмай қалдым деді. Өкініп отырады. Осындай бір бапкердің бір оқиғасы бар. Бір кісі келгенде айтқан, әй, аман, сен анау жұрттың балаларын тәрбиелеп жүрсің ғой. Одан да сен өз балаң тәрбиеле. Өз беліңнен шыққанға көңіл бөл деп. Аға неге деп сұрақ қойған кезде сөйтсе айтады ана кісі. Мен балам 1-2 сынып оқып жүрген кезде түрмеге түстім дейді. 10 жылға сотталып кеткен да. Түрмеден шыққан кезінде баласы 18-дегі бала, мектеп бітіріп қойған университеттегі бала. Соны ана кісі айтады, 10 жыл мен балама қарай алмадым дейді. Балама беретінді бере алмадым дейді. Сол үшін сендер балаларыңның қасында жүрсіңдер ғой, балаларыңа көңіл бөліңдер. Өз балаңа көңіл бөл. Шерхан Мұртаза атамыздың қызыл жебесінде мысалға Тұрар мен баласы, әкесі Рысқұлдың арасында байланыс маған қатты әсер етті. Қалай деңіз, бір оқиған келтіреді қараңыз. Туған баласының алдында абырой жоқ, әке сорлы дейді. Рысқұлдың бағы бар екен, Тұрар оны пайғамбардай сыйлайды. Жер бауырлаған 7 жасар бала нені білет деген адамның соры қалың дейді. Тұрар мықтыдан қорықпайтын, күбіжімейтін, яғни кедеймін, жарлымын деп қиналмайтын әкенің бейнесін Рысқұлдан көрді. Ал енді әкесінің қызыл жебеге мінген кездегі, оның садақ ұшынан атылған құрыштай қызыл жебе сияқты атылғанын көрген кезде, және ол атақты балуан Мақаштың тақымындағы көкпарды алып қойған кезде, Тұрар осы өмірдің додалы екендігін, бұл күреске толы айқас өмір екендігін әкеден ұқты дейді. Көрдіңіз бе? Әкесі, яғни баласын додаға апарады. Әкесі баласын қасында алып жүр. Әкесі баласына ықпал етті және үлкен өмірге дайындады. Сол кеңестік кезеңде Сталиннің орынбасары болған Тұрарлар осылай тәрбиеленді. Әкелер берді. Көрдіңіз бе? Сондықтан менің айтқым келетіні, әкелер балаларымызға көңіл бөлейік. Бір уақыт олармен ойнайық. Оларды көшеде бірге алып жүрейік. Машинамызге салып алайық, өзіміз баратын жиындарға, отырыстарға, я ол балалық қылатын шығар, бірақ ол сіздің сөйлегеніңізді, достарыңыздың қасында абыройыңызды, сіздің қалай оларға ой жеткізетініңізді, сіздің оларға ықпал етуіңізді көрмесе, ол бала ертең сіз сияқты болуы қиын. Міне, сондықтан құрметті әкелер, ертеңгі біздің осы өмірге дайындап жатқан өзіміздің жобамызды жақсылап қарасақ, уақыт бөлсек, үйде олармен ойнасақ, онда біз жақсы бір жеңіске жетеміз.